Спортты осы саланың адамы басқару керек. Елімізде бір топ спортшылар мен олимпиада ойындарының жеңімпаздары туризм және спорт вице-министр қызметіне Ислам Байрамуқов лайық деп қол жинауда. Яғни бүгінге дейін қазақ спортына елеулі үлес қосты деген спортшының билікке араласуын сұрайды. Өмір бойы спорттан қол үзбеген азамат осы салада қордаланған біраз мәселені шешіп, байрақты додаларда отандық спортшылардың үздік нәтиже көрсетуіне үлес қосатыны сенімді. Тіпті бұл шешімді қолдайтын мәжіліс депутаттар да бар. Петицияға қол қойғандардың бірі менмін. Ислам Ілиясұлын ертеректе спортпен шұғылданып бастаған уақыттан Алматы қаласы мәслихатында болған кезде білем. Бірге шешкен мәселемізде аз емес еді. Соның бірі талай дүлдүлдерді дайындаған еліміздегі республикалық спорт колледжін жабуға қатысты еді. 8 айға созылған тартысты даудың нүктесін әзер дегенде қуанышты жаңалықпен қойған болатынбыз. Оған Ислам Байрамұхановтың да қосқан үлесі зор. Сол сияқты спортқа қатысты мәселені нағыз спортшылар шешуі тиіс. Өмір бойы жаттықтырушы болып жұмыс істеп келемін. Соған қарамастан министрлікте отырған бірде бір кісінің аты жөнін білмеймін, танымаймын. Өйткені біз ең төменде қызмет етіп келеміз. Жаттықтырушы тұрмақ чемпиондармен ақылдасып әрекет етпейді жоғарыдағылар. Тағы бір қызығы, біздің елде ауыл шаруашылығы министрі болған кісіні спорт министрі, одан кейін білім министрі етіп тағайындау жиі кездеседі. Бұл қаншалықты дұрыс? Әркім өз саласының кәсіби маманы болуы қажет емес пе? Ислам Байрамуқовты билік басына барсын деп еліміздің президентіне Facebook парақшасында жазылған мәлімдеме осы. Мұнда Сидней олимпиадасы күміс жүлдегерін мақтап бар игі ісі толық көрсетілген. Соның бірі спортшы 2015 жылы ат спортының құрдымға кетпеуіне атсалысқаны айтылған. Бұдан бөлек Қазақстан халқы ассамблеясындағы қоғамдық қызметінде жастар арасында патриотизм мен салауатты өмір салтын насихаттауда баршаға мәлім. Ал жазда Түркістан қаласында өткен ұлттық құрылтайда құмар ойындарға тәуелділік және оның қоғамға тигізетін зияны мен шешу жолдарында ұсынған бірден бір адам осы Ислам Байрамуқов екені жазылған. Бір топ спортшы, чемпиондар мен қоғам белсенділері 2024 жылы Парижде өтетін жазғы олимпиада ойындарына алаңдаулы. Яғни үлкен додада көк туымыз тұғырға көтерілу үшін дайындықты кәсіби маман өз қолына алу керегін талап етіп отыр. Осылайша туризм және спорт вице-министрі лауазымына Ислам Байрамуқовты лайық деп тапқандар мен қолдап жатқандар көп. Бұдан спорт жанашырының өзі де кетер емес. Байқайсыздар, енді көптеген біздің белгілі атақты даңқты спортшылар ешқайсысы жұмыс істемейді. Оларды жолатпайды ондай жерге. Неге десеңіз, олардың өз пікірлері бар, ойы бар, көзқарасы бар. Сондықтан мен ойлаймын, осы нағыз спорттың ішінен қыр-сырын білетін, осы спортта пісіп өніп өскен адамдар ақыл кеңесін айтатын жағдай жетті осы бүгінгі күнде. Сондықтан біздер көптеген егер өзгеріс талап етеміз десек, осына тікелей ішіне барып, сол іске араласып, осы жағдайды түзеу керек деп ойлаймын.